Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздерге осындай керемет пайдалы ақпаратпен бөлісемін. Егер қамырыңызды ашқысыз басып қойсаңыз, жарты стақан жылы суға үстіне кішкене жарты шай қасық қант қосамыз. Жақсылап араластырып, үстіне қамыр қопсытқыш, яғни дрожжымызды саламыз. Мен 2 шай қасық салдым. Бетін кесемен жауып 7 минутқа қойып қоямыз. Дрожжымыз ашуы керек. Видеомды толығымен көрген болсаңыздар, маған лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Маған пікірлеріңіз маңызды. Және маған тіркелмесеңіз, тіркеліп кетуіңізді сұраймын. Тағы да осындай пайдалы ақпараттармен, керемет рецепттермен бөлісетін боламын. Осылай 7 минут қойғаннан кейін қамырымыздың үстіне құямыз. Үстіне ұн салып, қамыр илеп басып аламыз. Осылай жұмсақ қамыр басып алғаннан кейін 40-50 минутқа жылы жерге көтеруге қоямыз. Міне біздің қамырымыз көтерілді. Өзіңіздің қалаған пиццаңызды, пирожкилеріңізді басып пісіруіңізге болады.